Баршаңызға қайырлы күн достар. Егер де кешкі асқа қандай тамақ жасайтындарыңызды білмесеңіздер, міндетті түрде осы тамақты жасап көріңіздер. Өте дәмді әрі керемет болып шығады. Барлық қажетті ингредиенттерді алдын ала турап аламыз. Енді табамыздың үстіне туралған тауық етін, картошкамызды, пиязымызды, оның үстіне сәбізімізді, тәтті бұрыштарымызды және қызанағымызды салып аламыз. Енді тамағымызға құятын соусты дайындаймыз. Алдымен салқын суымыздың үстіне сұйық майымызды құямыз. Оның үстіне дәміне қарай қара бұрыш, қызыл бұрыш, тұз, тауық еті мен картошкаға арналған дәмдеуіштер, құрғақ чеснок, лавр жапырағы және де укропымызды, сонымен қатар 2 ас қасық томат пастасын немесе кетчупты қосып, біркелкі болғанша жақсылап араластырып аламыз. Енді дайын болған соусымызды тамағымызға құйып, тағы да араластырып аламыз. Жақсылап біркелкі болғанша араластырып аламыз және пешімізді алдын ала 270-280 градуста қыздырып аламыз. Араластырып болдық. Енді үстіне кесілген сары майымызды орнатып шығамыз. Содан кейін тамағымыздың үстін пергамент қағазымен жауып, қызып тұрған пешімізге салып, 35-40 минуттай пісіріп алатын боламыз. Менің пешімде тамақ 40 минуттай тұрып пісті. Мінекей, қазір сіздерге бетін ашып көрсетейін. Осындай болып шығады. Өте керемет әрі жұмсақ, ерекше дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ал ас болсын.